Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Бүгінгі сабақтың тақырыбы негізі осы біздегі мектеп жасындағы балалардың, яғни кәмелеттік жасқа толмағандардың өзіне өзі қол жұмсауы, қылық әрекетінің алдын алу мақсатында, яғни отбасылық дәстүрлерді дамыту бойынша айтылады. Яғни суицид мәселесі бойынша қарастырамыз бүгінгі сабақты. Енді біздегі осы жағдай неліктен болып жатыр? Яғни бұл өзіне өзі қол жұмсау, осы суицид жағдайының болуы, яғни әлеуметтік психологиялық мәселе болып тұрғандықтан, актуальды проблема болғандықтан, біз ең бастысы осы кәмелетке толмағандардың санасындағы құлдық иерархияның трансформациясын ашамыз. Яғни бұл жерде көбінесе айтатынымыз, мына балалардың жаңағы иерархиясы бойынша қарастырамыз, өйткені қазіргі таңда осы проблемалы жағдай болып жатыр, иә, суицид проблемалы жағдай болып жатыр. Сол себепті біз осы сабақтарды қарастырамыз. Қазір мен бір минут. Так. Қазір. Қазір кіріп жатырмыз деп жазып жатыр. Бір минут. Яғни осы кәмелетке толмағандардың санасындағы жаңағы құндылықтар бойынша айтатын болсақ, жаңа айттым ғой, иерархияның өзгеруі, иә, бұл жастар яғни өз өмірінде маңыздылық беретін басымдықтармен, яғни жаңа өздерінің құндылықтарын өзгерту процесі бойынша болып табылады да. Енді бұл жерде айтатын болсақ, жеткіншек кезеңде, яғни баланың жаңағы тұлғаның бейнесіндегі қалыптасуы, оның ішінде құндылық бағдарының жаңағы жүруі, яғни жеткіншектердегі құндылықтар өздерінің жаңағы иерархиясының қалыптасуына байланысты, ол жерде отбасылық құндылықтар, білім және қоршаған орта, мәдениет, әлеуметтік медиа және медиа сияқты әртүрлі факторлар әсер етеді екен балаларға. Өйткені жастар, яғни материалдық құндылықтарды асыра бағалай отырып, әлеуметтік тануға ұмтыла алады екен, яғни өзін өзі жүзеге асырудың қырын аша алады, өмірдің мәнін іздей алады. Өмір деген не? Өмірге не үшін келдім? Өмірдің мәні неде? Деген сұрақтармен бала өзінің жеке құндылықтарын ала алады. Яғни жеткіншектер осы құндылықтарды қалыптастыруға тиімді әсер ету үшін, яғни оларға қолдау керек болады. Ең басты назарда болу керек қолдау, яғни білім беру, жаңағы оң үлгілер көрсету, сонымен қатар өзін өзі дамыту мүмкіндіктеріне қамтамасыз ету, барлығы өте маңызды екен. Мінекей, енді айтар болсам, жеткіншектер жаңағы әртүрлі құндылықтармен өмір сүруді, яғни қоғамға әсер етіп білу керек екен. Яғни олар өз құндылықтарын жаңағы саналы түрде таңдап, яғни өздерінің құндылықтарын иерархия құра алады.
Өйткені жеткіншектерді құндылықтарды білуге және таңдауға үйрету, жаңа өзінің таңдау жасауына үйрету, олардың дамуының маңызды бөлігі болып табылу, осылардың барлығы жаңағы отбасы қолдауы мен мектептен басқа да бұқаралық ақпараттық құралдар және де қоғамдық ұйымдар сонымен қатар жаңа жеткіншектің құндылықтарын қалыптастыруда шешуші рөл атқара алады. Яғни жеткіншектердің әлемде өз орнын табу және оларды жеке басын қалыптастыру процесін есте ұстаған жөн болып келеді. Өйткені әркімнің өзінің жеке бас мәселесі болады, соған байланысты соны қалыптастыру бойынша процесін есте ұстаған жөн болады. Жаңа айтып кеттім. Сонымен қатар бұл процесте қолдау мен басшылық жасау өте маңызды болып келеді. Мінекей, енді осы слайдты қарап отырсаңыздар, енді отбасы мәселесі бойынша, иә? Отбасы мәселесі бойынша, өйткені бұл жерде сіздерде ажырасудың жаңағы күрт өсуі көрінеді, иә? Яғни отбасылық даудамайлар, соның салдарынан толық емес отбасы болу, мысалыға әкесіз жетім қалуы бұл жерде. Яғни біздің Қазақстанда әкесіз жетім өсіп жатқан балалардың саны көп, иә? Міне, осының барлығына не кедергі? Яғни девиантты қылықты отбасының болуы кедергі. Өйткені бізде девиантты қылықты отбасы ол көбінесе ажырасқан отбасылардан құралады, иә? Міне, негізі отбасы мықты болу үшін мықты отбасы, иә? Мықты отбасы ол мықты мемлекет деп саналады бізде. Өйткені айтқанға да жақсыран болып келеді ше. Бірақ мықты мемлекетті құратын мықты отбасы идеологиясы қалай жүргізілуде бізде? Мәселенің мәні мінекей осында жатыр. Яғни біздің сан ғасырлар бойғы жаңағы сабақтасып келген отбасылық құндылық, тәуелділік жаңағы, тәуелсіздік жылдардағы үзіліп қалды ма? Яғни отбасылық құндылық қаншалықты бағалануда деген сұрақ барлықтарыңызды мазалайды. Өйткені жастардың арасында ажырасу көрсеткіштері неге жыл сайын артып отыр? Бұның барлығы қоғамдағы экономикалық дағдарысқа байланысты болып келеді. Яғни жалпы әлемнің озық елдерінен есептеген кезде біз 30-шы елге кіріп тұрмыз осы толық емес отбасына байланысты, ажырасқан отбасыларға байланысты. Мінекей. Бұл көрсеткіштің өзі үздік 15 елдің арасында екенбіз. Өйткені бұған мақтана алмаймыз әрине, бірақ сылтау айтып ақтала да алмаймыз, иә? Ол шындық. Ал енді статистиканы сөйлететін болсақ, 2021 жылы қаңтар мен маусым айларының ортасында 64.921 неке тіркелген екен Қазақстанда. Бұл 2022 жылдың дәл осы 21 жылы жаңағы 64.951 неке тіркелсе, ал 2022 жылдың дәл осы айларында, яғни қаңтар мен жаңағы маусым айлары бірінші жарты жылдықта деп айтайын, иә? Бірінші жарты жылдықтың 2021 жылғы көрсеткіші негізі 2022 жылғы көрсеткіші 55.065 неке шарты жасалған екен. Көрдіңіз бе, бұның барлығы жыл мен жылды салыстырған кезде некелесудің дерегі 10.000-ға жуық кеміген екен. Ал енді соңғы 20 жылдағы ажырасуды саралайтын болсақ, яғни өткен жылдан өткен сайын неке бұзу дерегі өткені артқанын көре аламыз. Бұл жерде көбінесе мысалы Ұлттық статистика бюросының дерегі бойынша қарастыратын болсақ, 2000 жылы ажырасқандардың саны 27.391-ді құраса, ал 2005 жылы 32.377 ажырасқан отбасын құраған екен. Мінекей, бұл ажырасулардың да саны көп емес. Бұлардың көбісі жұп-жұп болып шаңырақ көтергеннің күннің өзінде, ақыр соңында сылтауратып, дәм тұзы жараспады деп ажыраса салған оңай болады. А бірақ отбасы болу қиын, үйлену оңай дейді, отбасы болу қиын дейді. Ойланбай, келте шешім қабылдағанның әсерінен де болып жатады. Мінекей, ажырасудың осы жоғарғы
көрсеткіші, яғни Астана қаласы мен солтүстік және шығыс Қазақстан облыстарында байқалады екен көбінесе. Яғни 2021 жылы Астана қаласында ажырасқандардың саны 824 болса, биылғы шілде айында көрсеткіш бойынша 749 жұп ажырасқан екен. Міне, бұл ажырасу неге? Яғни отбасындағы адамдардың бір-біріне қанағаттанбағандықтарынан болып жатқандықтан болады көбінесе. Бірінші мәселен сол, екінші мәселе бұл жерде экономикалық жаңағы жетіспеушіліктен де болып жатады деп айтамыз. Шындық ол. Үшіншіден жаңағы адамдардың сол мінез құлқының жараспауынан да болып келеді. Яғни психикалық және психологиялық тұрғыдан да болып жатыр. Енді әр түрлі салдары бар, оған мән бермей ақ қояйық. Бірақ ажырасқан отбасындағы ең басты актуальды проблема бала психикасына жарақат салынуы. Ата-анасынсыз жеке жаңағы шеттетіліп қалуы. Міне, осылардың барлығы біздің Қазақстанның ең актуальды проблемасы деп айта аламын. Бұл Қазақстанға алаңдайтын мәселе болып келеді негізінде. Енді айтамыз, үйленудің жаңағы кейбіреулердің үйленулері азайып жатыр да негізі, ал ажырасулары көбейіп жатыр. Өйткені қазір қоғамдық жаңағы неке сарайына барып үйленбейді, міндеттемейді оны. Көбісі гражданский бракпен ғана үйленіп жатады. Осының барлығы неліктен? Өйткені жауапкершіліктің жоқтығынан болып жатыр. Осы гражданский брактың арқасында жаңағы некелесу рәсімін жасамай, бірақ жаңағы бір-бірімен тұрып көріп, сөйтіп ажырасып, сөйтіп сандарын көбейтіп жатыр да, бірақ соның ортасында жауапкершілік қалып кетіп жатыр. Неге? Өйткені ол жауапкершілікті мойынға алу қазір экономикалық жағдайдың дағдарыстың төмендігінен болып жатыр. Яғни бұл жерде көбінесе ол гражданский бракпен тұрғанның өзінде мысалға кейбіреулері аяқтары ауырлап қалады, жауапсыз махаббат болып жатады. Оның барлығы неше түрлі салдары бар. Сол себепті қазір көбінесе жетім қалған, тірі жетім қалған балалар да бар. Соның барлығын айтуға да болады мысал ретінде. Өйткені қазір мен слайдтарды қысқартып қана жасадымдар да сіздерге ыңғайлы түсінікті болу үшін. Өйткені бұл жерде жаңағы айтатын болсам, көбінесе үйленудің жаңағы азайып, ажырасудың көбеюі бұл жаңа ұлттық сананың, сапаның деңгейіне әсер етіп, яғни жер жүзінен жойылған жұрттың қатарына қосылуға итермелейтіні болып тұр. Яғни ұлттың сапасы мен санына, сынына, қасиеті мен қабілетіне әсер ететін дертке айналып тұр. Яғни ұлттық трагедия деп айта аламыз даже. Ажырасудың салдарынан толық емес отбасылар, жаңағы жалғыз басты ана, жалғыз басты әке дегендер көбейіп жатыр иә елімізде. Міне, бәрінен бұрын әлеуметтік жетім балалардың саны артты. Яғни, мәселен, 3000-нан аса жас балалар үйіне түсіп жатыр екен. Яғни, жетім балаларды асырайтын үйлеріндегі жас балалардың 80% ажырасқан отбасылардан шыққан. Тірі жетімдер. Міне осындай тірі жетімдерді, яғни тірі жетімдердің дүниетанымына психологиялық жағымсыз жағы басым болып жатыр да, яғни бұл дегеніміз ұлттың сапасына кері әсер ету факторы болып жатыр. Енді айтатын болсам, оқу ағарту министрлігі балалардың құқығын қорғау комитетінің 7 жыл бұрын келтірген дерегіне қараңыз. Бұл жерде айтатын болсам, елімізде 400 мыңнан астам ана, 40 мыңнан астам әке 1 миллионға жуық баланы жалғыз өздері әкесіз не анасыз тәрбиелеп отыр екен. Тірі жетім балалар тәрбиелеп отыр. Мұның салдарынан демографиялық ахуалға ғана емес, ұлттың яғни зияткерлік сапасына, жастардың толық адам, абай атамыз айтады ғой, жастардың толық адам болып қалыптасуына да кері әсерін тигізетіні анық дейді. Мінекей, біріншіден айтатын болсам, толық отбасында махаббат пен жылулықты сезінбеген балалар психологиялық күйзеліске тез түсетінін, өзіне сенімсіз, жігерсіз болып қалыптасу әбден мүмкін. Ал ондайлар біреу екеу ғана емес,
мың-мыңдап бірнеше сандарды көрсетеді. Енді айтатын болсам, ұлттың Сағым сапасына Көпбаевна, кешіріңіз, слайдыңыз көрінбейді. Сағым неге? Көпбаевна, слайдыңыз көрінбей тұр. Ой, қазір. Көрінді енді. Көрінді ма? Иә, Иә, көрінді. Пока слайдыңды Көрінді, көрінді. бассаңыз. Міне, осы ажырасудың негізгі салдары осындай болып келе жатыр. Өздеріңіз де біліп отырсыздар оның барлығын. Ал енді айтатын болсам, осы жерде жаңа біріншіден толық емес, жаңа толық отбасында, яғни махаббат пен жылулықты сезінбеген балалар, яғни психологиялық күйзеліске тез түсетін, өзіне жаңағы сенімсіз, жігерсіз болып қалыптасуы әбден мүмкін болып келеді. Ал ондай балалар, жаңа айтып кеттім, біреу екеу емес, мыңдап неше түрлі сандарды көбейтіп жатыр, иә. Ал енді екіншіден айтатын болсам, қоғамда ажырасқан, яғни ажырасқан әйелдерге ерлердің көзқарасы төмен болатынын байқауға болады. Өйткені жауапкершілікті алғысы келмейді, оның артында бала шағасы бар дегендей, және де тағы да басқа проблемалар туады дегендей. Мұндай жағдайда әйелдердің қоғамда да өз орнын табуға қиындық тудырады, иә. Ал енді ол кезде ажырасудың аз болуына заңдардың жүйесі де әсер етті, да оң болып келді. Жеті жарғы жаңағы заң жинағында ажырасқан жағдайда бала әкесі жақта қалуы тиіс болатын. Ал біздің елімізде, біздің Қазақстанда ажырасқан отбасылардың балалары аналармен бірге кетіп жатады да, тектілік, сонымен қатар жаңағы біздің мына неміз, қазір айтам, қан тазалығы, жан тазалығы барлығы күшін жойып бара жатыр деп айтсам да болады. Шежіре де ұмытылып бара жатыр. Жеті ата, міне осының барлығына назар аудармай жатырмыз мысалыға. Осының барлығын енді айта кететін болсақ, осы неке ерлі зайыптылардың жаңағы некелі ерлі зайыптылардың заңнан қалыс қалып кетуі деп айтсам да болады. Міне енді шежіре, мына жерде неге шежіре деп қойған деп отырсаңыздар, жаңада айтып кеттім, бұл жерде бала міндетті түрде өз ата тегін білуі керек, иә. Өйткені сол ата тек, бұл жерде бұл ата тек деген бұтақ, тармақ, яғни өзінің шығу тегін білдіреді ші. Енді бұл шежірені негізі шежіреші қарттар ауыздан ауызға ауызша таратып отырған екен. Сондықтан да кейбір ғалымдар далалық ауызша тарихнама деп атаған екен. Далалық ауызша тарихнама. Яғни кейбір балалар өздерінің ата тектерін білмегендіктен, басқа өгей әкені де әке деп жүргендіктен, ол жерде жасырын кейде қалып кетеді да, кейіннен біреуден біреу арқылы, көрші арқылы, я болмаса тағы басқа біреу арқылы естіп, балада психологиялық травма пайда болған кезде, психологиялық жарақат пайда болған кезде бала өзіне өзі қол жұмсап отырған екен. Мінекей осының барлығы қазақ халқы балаға, яғни өзінің баласына 7-9 жастан бастап, әкесінен бастап, ағайын туысын, жаңағы одан кейін нағашы жұртының да, алыс жақынды таныстыруға да ата тегін, рухын, руын, ел жұртын білдіруге ерекше көңіл бөлдірген екен. Яғни жеті атасын білу заң болған екен. Яғни әкесі, атасы балаға тек жеті атасына дейінгі бабалардың атын жататып қана қоймай, олардың қандай адам болғанын, ел жұрты үшін жасаған ерлігі, өнегелі істері жайында әңгіме айтқан екен. Сол арқылы осы ата баба дәстүрі жалғастырса екен деген мақсат көзделген екен. Жеті атасын білген ол жеті жұртқа жөн айтар дейді. Ал аталы сөзді арқау етіп баласына ата тарихын жастайынан жаттатқан екен. Яғни баласы жастайынан ата тарихын жаттап отырып, өзінің әкесінің қанын тазалығын, жанын тазалығын, анасын, өз жұрты мен нағашы жұртының жеті аталарының да жаңағы шежіре бойынша білгені дұрыс.
Өйткені біздің елімізде, біздің қанымызда, біздің жаңағы қазақ жұртында жеті атадан асып аспай қыз алыспаған. Мінекей оның барлығы осы үлкен өзіне өзі қол жұмсау деген үлкен осы қалай айтсам болады, мәселеге, актуалды проблемаға айналмауы үшін жеті атаны да білгені міндетті. Өйткені біздің қазір еліктеушілік болып жатыр да біздің Қазақстанда. Сол себепті еліктеушілік болып жатқандықтан еліктеушілік болып жатқандықтан кешіріңіздер, звондық болма, еліктеушілік болып жатқандықтан осы проблемалардың барлығы біздің Қазақстандағы үлкен актуалды проблемаға айналып тұр. Өзіне өзі қол жұмса, ол жаңағы суицид жасау деп аталады. Мысалға айтатын болсам, мына жерде бізде міне өз өзіне қол жұмсау қылық әрекетін алдын алу мақсатында отбасылық дәстүрлер мен дамыту және ұстану. Енді бұны талқылайтын болсам, яғни адамның психологиялық ауруы, яғни асқынса, ол өмірге деген құштарлығы жойылады да, адам баласы не бір ойлар мазалап, өздеріңіз білесіздер, теріс жолға апаратын түрлі жолдар болады. Яғни осы өз өзіне қол жұмсаудың не бір психологиялық факторлары бар, оны өздеріңіз де білесіздер. Адамның көңіл күйінің төмендігі болады, және де жақын адамның өлімі де әсер етеді, жанұядағы келеңсіз жағдайлар да әсер етеді, отбасылық проблемалар, отбасылық дау-дамайлар, түсініспеушілік, қызғаныш, алдау, бопсалау, зорлық-зомбылық көрсету, әлімжеттік жасау, қорқыту, бақытсыз махаббат, жыныстық қарым-қатынастағы сәтсіздік және де қаражат тапшылығынан шыға алмау деген сияқты тағы да басқа да мәселелер арқылы осы отбасының үлкен проблемасы. Біріншіден жаңағы айтатын болсам, бұның барлығына суицидке неліктен барады деген кезде айтар болатын болсам, біріншіден жаңағы психикалық нормадан ауытқу болса, ал екіншіден экономикалық дағдарыстан шыға алмауы, ал үшіншіден заманның өзгеруі еліктеушіліктен де болуы мүмкін. Енді осы әлеуметтік психологиялық мәселе болғандықтан жеке тұлғаның тұрмыстық салтына әлеуметтік бақылаудың күрт төмендеуі бойынша тыңдап отырыңыздар, қазір сіздерге де сөз кезегі келеді. Енді бұл жерде айтатын болсам, әлеуметтік бақылаудың төмендеуі, яғни адамның күнделікті жаңағы өмір салтының нашарлауына келуі мүмкін. Өйткені нормалар мен жаңа ережелердің болмауы, жағымсыз мінез ерекшеліктерінің болуы, сонымен қатар әдепсіз қылық әрекеттерінің болуы әлеуметтік емес әрекеттердің дамуына ықпал етуі мүмкін. Адам мен қоғамның сау дамуын қалыптасу ету үшін, сау ұрпақтың дамуын қалыптасу ету үшін деп айтайын, иә, еркіндік пен бақылау арасында тепе-теңдікті сақтау маңызды болса, ал еркіндік пен бақылау арасындағы тепе-теңдік, яғни салауатты қоғам мен жеке тұлғаны қалыптастыруда маңызды рөл атқарады. Осы жерде айтатын болсам, тым қатаң бақылау жеке тұлғаны және жеке тұлғаның дамуын тежеуі мүмкін. Келісесіздер ме? Ал бақылаусыз тым еркіндік, хаос, иә? Хаос пен қоғамдық тәртіпті бұзуға әкелуі мүмкін, иә? Бақылаусыздық. Сондықтан тұрақты және гүлденген қоғамда қол жеткізу үшін еркіндік пен бақылаудың үйлесімділігіне ұмтылу маңызды болады. Енді арғы айтатын болсам, жаңа да айтып кеттім, осы екінші слайдта мына жерде отбасындағы өлім шығыны, иә, бұл жерде әртүрлі мәселелерге байланысты айтылады. Өйткені ол жерде бізде жаңағы айтамыз, жақындарынан айырылу әрқашанда қиын болады, ал енді оған қолдау қажет болса немесе сөйлескісі келсе, сіз бен біз қашанда дайын болуымыз керек. Яғни адамдардың бір-бірімен қарым-қатынастың аздығынан болып жатқан нәрсе осының барлығы деп айтар едім. Яғни өйткені бізде қарым-қатынас азайып кетті ғой. Бір-бірімен қазір ешкім көп сөйлеспейді, түсініспейді. Не жағдай болып жатқанын, мына өмірден түңіліп өз-өзіне қол жұмсап жатқандар қаншама.
әрбір сөздің мән мағынасын түсіну қаншам түсіну және тағы да басқа жағдайларға, әрекеттерге аса назар аудару керек осы жағдай болмау үшін. Енді қараңыздар. Так, енді так. Бізде арқа айтатын болсам, жеткіншектер арасында өзінің қолжұмсы өмірмен қоштасқандары. Енді мына жерде аса назар аударыңыздар, өйткені мен сіздердің алдарыңызға қазір статистиканы қоямын. Мінекей қараңыздар. Арнайы алып отырмын сіздерге Ген прокуратурадан. Мінекей жаңағы осы жеткіншектердің өз өзіне қол жұмсау жұмсауындағы 2020 жылғы бір жылғы есебінің міне нақты республика бойынша көрсеткіші осындай болып тұр. Ал енді 2022 жылғы есепті қарастырсақ, мінекей республика бойынша да аз емес, саны күннен күнге көбеймесе ол азайып жатқан жоқ. Енді кәмелетке толмағандар мен әйелдер арасында қылмыстың өсуі дейді. Бұл жерде айтатын болсам, өйткені яғни әлеуметтік қызметтердің, құқық қорғау органдарының және жалпы жұртшылықтың назарын сонымен қатар әрекетін талап ететін күрделі мәселе болғандықтан кәмелетке толмаған әйелдер арасындағы қылмыстың артуы, экономикалық мәселелер, отбасылық қатынастардың бұзылуы, жаңа айтып кеттім, отбасында берекенің болмауы, отбасындағы келеңсіз жағдайлардың болуы, психологиялық мәселелер және де тағы басқа сияқты әр түрлі факторларда болуы мүмкін. Бұл проблемамен, яғни күресу үшін әйелдерді қолдау көрсету және кеңес беру, отбасындағы зорлық-зомбылықтың алдын алу, білім беру бағдарламалары және кәмелетке толмаған отбасыларға әлеуметтік қолдау көрсету сияқты кешенді шаралар қабылдау қажет міндетті түрде. Яғни қылмыстық әрекеттерге қатысуға әкелуі мүмкін проблемаларға тап болған әйелдер үшін құқықтық көмек пен ресурстарға қол жеткізу қамтамасыз ету өте маңызды болып келеді. Отбасылық қатынастарды нығайтуға, ата-аналар мен балалар арасындағы диалогты қолдауға, сондай-ақ ата-ана мен жанжалдарды шешу дағдыларын дамытуға ықпал ететін факторларға назар аудару керек. Қай фактор ықпал етіп жатыр? Мінекей. Сонымен қатар, жеткіншектер мен жастар арасында олардың қылмыстық әрекеттерге араласуын болдырмау үшін профилактикалық жұмыстар жүргізу маңызды болып келеді. Яғни, жеткіншектер мен балалардың арасында профилактикалық жұмыс олардың жаңағы қылмыстық әрекеттерге тартылуының болдырмауында маңызды рөл атқарып жатыр. Білім беру бағдарламалары, әлеуметтік бейімделу дағдыларын дамыту жаңа тренингтері, психологиялық қолдау бойынша өздеріңіздің кеңестеріңіз бен және басқа да іс-шаралар халықтың және яғни санаттағы қылмыс қаупін азайтуға көмектесу керек. Жастардың қылмысқа қатысуының ықтималдығын азайту үшін олардың әлеуметтік қолдауы мен дамуына жағдай жасау маңызды болып келеді. Енді сіздерге міне өздеріңіздің көз алдарыңызда көрініп тұр, бұның барлығы осы факторлардың арасында болып жатыр. Яғни тұрмыстық зорлық-зомбылықтың түрлерінің маңыздылығы қандай? Сіздерге сұрақ. Микрофонды қоса қоясыз, Байбек мырза. Аудиториямен жұмыс. Микрофонды қоссаңыздар. 92 адам тыңдап отыр.
Тұрмыстық зорлық-зомбылықтың түрлерінің маңыздылығын кім айта алады? Көбінесе қазір бұл жағдайдың өзі өгей әке, өгей ана және де тағы басқалардың да тараптарынан болып жатқан зорлық-зомбылық, иә? Естіліп жатыр ма? Иә, сәлем. Енді кішкене активный болып отырсаңыздаршы. Запретил включить звук деп шығып тұр бағанадан бері. Аха, енді қосылдыңыздар ғой. Қосылды. Я бы хотел вот так был дан только ерлі зайыпты қосылғаннан кейін бірінші отбасынан пайда болған балаларда мысалы мына дұрыс емес әрекет отағасының иә ішімдік ішуі мүмкін шегуі мүмкін мысалы сол себепті жаңағы өгей баласын ұрып соғып әйелін де мысалы тиран дейді ғой сондай агрессивті сондай жағдайға апарып жатады ешкімді тыңдамайды мектеп әкімшілігінің де инспектордың де мысалы сондай адамдарға шамасы келмейді біз мысалы анықтап жатырмыз тауып жатырмыз барып жатырмыз сөйлеп жатырмыз айтып жатырмыз соның барлығын тіркеп қана отырмыз инспекторлар да білмеймін олар да қорқа ма олар да сондай бір заң бар ма білмеймін олар шара қолдана алмайды ол үлкен мәселе негізі жасөспірімдерде мысалы 8-9 сыныптарда өте жиі кездесетін жағдай өкінішке орай сондай балаларды психология қолдау психология қызметке тізімге тіркеуге алып әлеуметтік педагог міндетті түрде актісін жазайды тәрбие мысалы психолог болсақ біз кездесіп ата анасымен сөйлесіп жатсақ міндетті түрде тіркеп акт жасаймыз біз де сөйлестік бала өйстіп ана сөйтіп айтты деген сияқты қылып енді оларға да біз өз тарапымызда қолдау көрсетіп жатырмыз директормен де бірге барып та жатырмыз бірақ ана әкесі қайта қайта біресе ана жаққа кетіп қалады біресе мында кетіп қалады өздері келсін деп қоқаңдап неше түрлі істейді екен ана әйелі мен де балаларды өте қорқады қыз балаларға тиісе береді тиісе береді ал ұл балаларға мүлдем жоламайды тиіспейді де керісінше оларды қолдайды сонда дұрыс емес әрекетті яғни сіздің айтып отырғаныңыз девиантты сол жасөспірімдік балалардың қан кері әсер беріп жатыр оның барлығы міне осындай жағдайларға тап болып жатыр сіз болып біз болып бәріміз бір жағдан бас бір жеңнен қол шығарып қолдауымыз керек яғни бұның аяғы өйткені өзіне өзі қол жұмсауға апаратын болғандықтан мінекей сіздер алдыңызға осы сабақты дайындап беріп отырмын рахмет сізге көп көп мария ханым енді ары қарай айтатын болсам осы соңғы 10 жылда кейбір жастардың жаңағы отбасылық өмірге дайындықсыздығы яғни ары қарай көп нүкте қоямын сіздер жауап бересіздер алданып қалу дегендей иә шығып жататын мысалы отбасында қараусыз қалуы бала жаңағы қыз баланың отбасында қараусыз қалуы зорлық зомбылыққа буллингке тап болуының арқасында да болып жатады иә сонымен қатар таңертеңнен кешке дейін ата анасы жұмыс істейді баласы жұмыс істейді баласын құшақтамайды жақсы көретінін айтпайды тек қана сол материалдық тұрғыда қамтамасыз етіп қояды болды сонымен ғана шектеледі да ата ананың қамқорлығы кейбіреулері материалдық тұрғыдан қамтамасыз етіледі біріншіден а кейбіреулері екіншіден айтатын болсам материалдық тұрғыдан да қамтамасыз етілмей әлеуметтік отырғандар бар иә алданып қалып жатады мысалға бір болмайтын тәттіге бола алданып қалып жатқандар бар сол үшін сіздерде мектептерде жыныстық қатынастың алдын алу деген жұмыс бар ғой иә жүріп жатыр ғой психологтар иә иә медбике тәрбие заучтарымен бірге жүргіземіз иә енді бізде ең басты мәселе бұл жерде отбасы жантану негіздерімен яғни бізде қазір денсаулық пәндері валиология пәндері оқу жоспарынан алынып тастады ғой бұл аймағамбетовтің кезінде
міне осының барлығы назардан тыс қалғанның кесірінен болып жатыр негізінде. Егер де біздерде сағат болса, оның барлығы ары қарай өз ретін табады деген ойдамын. Одан кейін жоғарыда аталған жаңа осы мәселелердің барлығы отбасы институтының күрт әлсіреуінің салдарынан болып жатыр. Яғни осының барлығы өз өзіне қол жұмсауға итермелеу болып саналып жатыр. Енді ары қарай айтатын болсам, жаңа айтып отырдым, девиантты қылықты отбасы деп отырдым, иә? Міне, девиантты қылықты отбасыларда суицидтік әрекеттердің алдын алу бойынша, яғни жұмысты күшейту, кешенді кешенді тәсілді қажет ететін болады. Яғни девиантты қылықты отбасыларда суицидтің алдын алу жұмыстарын күшейтуге көмектесетін бірнеше қадамдар жасау керек болады. Бұл қадамдар 6 қадамнан тұрады. Естеріңізде болсын. Яғни ол 6 қадам қалай аталады? Айтатын болсам, біріншіден ата-аналар мен отбасы мүшелеріне, яғни суицидтік қылық әрекетінің белгілері мен салдары туралы оқыту бағдарламаларын жүргізу міндетті түрде. Қандай кезде балада психикалық ауытқу болып жатыр, я болмаса сигналдың болып жатқаны, әрбір сөзбен іс әрекетке мән беру деп те айтсақ болады. Одан кейін екіншісінде бізде, яғни барлық отбасы мүшелеріне, яғни әсіресе девиантты қылықты жаңа мінез танытатындарға психологиялық қолдау міндетті түрде болу керек. Одан кейін бізде үшіншісі, яғни отбасының әрбір мүшесі өзін тыңдап түсінетін отбасында қауіпсіз және қолдау ортасын құру керек. Ал төртіншісінде мамандар, яғни психологтар, әлеуметтік қызметкерлер және де тағы басқа тараптардан отбасының тұрақты мониторингісімен қолдану керек. Ал бесіншісі, барлық отбасы мүшелерінде, яғни жанжалдарды шешу. Жаңа айтып кеттім, девиантты қылықты отбасындағы жанжалдарды шешу және эмоционалды реттеу жағдайларын дамыту керек. Одан кейін алтыншысы, бізде отбасылық байланысты қолдау. Бұл жерде отбасы және мүшелері арасындағы байланыстарды нығайту керек болады. Енді осы сабақтардың барлығын қорытындылай келе, сіздерге мына төмендегі ұсыныстарды, 12 ұсыныс болады. Осы 12 ұсыныстарды көрсетемін. Бұл жерде жаңағы айтамыз, жалпы айтқан кезде осы дәстүрлі және жаңашылдықты дәуір талабын жеке отбасында қоғам мен халықтың мүддесін ескере отырып, яғни ғылыми және объективті түрде ғасырлар бойы қалыптасқан ұлттық құндылықтарды сақтау үшін байырғы халықтардың салт-дәстүріне шолу жасау қажет. Қазір біздің өйткені ұлттық құндылықтарымыздың барлығы көбінесе ұмытылып бара жатыр, еліктеушілік болып жатыр. Көбінесе сол себепті енді халықтың әр түрлі жаңа материалдық деңгейлерін ескере отырып, ол өйткені тұрмыстық деңгейі бар, және де экономикалық және тағы да басқа да деңгейлерін ескере отырып, әр түрлі мүмкіндіктердің өз деңгейіне сәйкес келетін барлық жаңағы талаптары бар заманауи ұлттық отбасы үлгісін жасау қажет болады. Ал енді үшіншісін айтатын болсам, отбасындағы психологиялық ахуалды жақсарту және әр түрлі зорлық зомбылықтарын алу мақсатында мектептерде 10-11 сыныптардың, академиялық лицейлерде, техникумдарда, сонымен қатар колледждерде, барлық жерлерде осы отбасы өмірінің психологиясы пәнін оқыту керек деп ойлаймын. Келісесіздер ғой? Одан кейін төртіншісі, барлық жоғарғы оқу орындарында қарым-қатынас мәдениетінің, яғни мәдениетінің психологиясы болу керек. Оның өзі жоқ дегенде 36 сағатты енгізу қажет. Бұны әлі қолға аламыз деген ойдамын. Ұсыныс ретінде көремін. Так, ары қарай. Отбасылық мәселелер бойынша айтатын болсам, ғылыми, яғни көпшілік әдебиеттерді көбірек басып шығару керек.
Яғни бұл жерде адам өзінің стресінен, күйзелісінен арылу үшін көбінесе біз жаңағы оқу терапиясы деген бар, иә, бізде кітап оқу, журнал оқу, газет оқу дейді. Мінекей сол сияқты ғылыми көзқараста жазылған әдебиеттерді көбірек басып шығаруымыз керек біздің еліміз. Және сонымен қатар махаббат психологиясы, ата ана мен бала, жұмыс, достық және тұлғааралық қарым-қатынастың басқа да түрлерін қарастыруымыз керек. Ал алтыншысы, бұның барлығын орындау үшін негізі жастар сауатты өмір салтын құра отырып, осының барлығына біреуге сілтеп қана қоймай ат салысуларыңыз керек. Ғылыммен ізденгендеріңіз болса, журналдарға шығарып, чаттарға салып, өздеріңіздің еңбектеріңізбен бөлісе отырсаңыздар, оның барлығын жинақтап әкеп, осы ұлттық ғылыми жаңағы әдебиеттерге арасына кеңес ретінде, психологтың кеңесі ретінде де, және де тағы да басқа атқару жұмыстары ретінде де салып, жинақтап шығаруға болады. Одан кейінгі айтатын болсам, алтыншысы бізде қоғамдағы отбасы, иә. Бұл жерде отбасы мәртебесі міндетті түрде көтерілу тиіс. Бізде қоғамда отбасы мәртебесі әркімде әрқалай болып жатыр. Оны өздеріңіз де білесіздер. Өйткені қоғам қазір еліктеушілікке көп кетіп жатыр. Еліктеушілікті басып, өзіміздің ұлттық құндылығымызды дәріптей біліп, жастардың санасына өзінің жаңағы құндылықтарын сіңіре алсақ, құба-құп болар еді. Жетіншіден, жастарды салауатты өмір салты түрінде, яғни стрестік жағдайдан тез шығару үшін дағдылармен оны ары қарай дамытуға үйрету, яғни халықтың психологиялық сауаттылығын арттыруды қарастыруымыз керек болады. Ал енді тоғызыншысын айтатын болсам, жастарды отбасылық өмірге дайындауда өнерді, әдебиетті, теледидарды тиімді пайдалану керек. Бұның барлығын әр нәрсенің өз уақытысы бар деп, әр нәрсеге арнайы уақыт бөліп, оның барлығын жоспар арқылы жасатуды қолға алу керек. Ал енді оныншысы, әрбір халық жеке және этникалық топтың мүдделеріне қайшы келмейтін, яғни халықтық отбасылық дәстүрлерді өз халқына этнопсихологиялық ерекшеліктерін сақтауға және оның кейінгі ұрпаққа толығымен беруге міндетті болып келеді. Яғни өзінің психологиясын сақтай отырып, өзінің ұрпағын, жаңа бағана да айтып кеткендей, өзінің төл тарихын, өзінің шежіресіне сүйене отырып, жаңағы қандай тектен шыққанын, қанының, жанының барлығын ескере отырып, яғни этнопсихологиялық, ұлтаралық психологиялық ерекшелігімен сәйкестендіре отырып, менталитеттеріне де мән бере отырып, осының барлығын мұртын бұзбай сақтап, өзіміздің құндылығымызды сақтап, кейінгі ұрпаққа толығымен қайтару ата-ананың міндеті екенін айтамын. Одан кейін 11-сін айтатын болсам, яғни халыққа психологиялық қызмет көрсетуді өз деңгейінде ұйымдастыру қажет. Яғни әркімнің, әр саланың өз деңгейі болады. Әр салаға байланысты, әркімнің өзінің жасына, ұлтына, еліне, халқының жаңағы өзінің белгілі бір стандарты бойынша, мөлшері бойынша қызмет көрсетуді өз деңгейіне ұйымдастыру қажет. 12-ші, яғни осы жоғарыда аталған ұсыныстарды шешу көп жағдайда жоғарғы оқу орындары дайындайтын кадрлардың сапасына да байланысты болып келеді негізінде. Ал енді бұның барлығын білу үшін біз алдында өткенбіз, альфа визуализация техникасы бойынша қарастыруға да болады. Жаңағы, өйткені балада бұның барлығына отбасылық болғандықтан, мінекей бізде мына жерде айтылып тұр ғой, кәмелеттік жасқа толмағандардың өзіне өзі қол жұмсау, қылық әрекетінің алдын алу мақсатында отбасылық дәстүрлер дамытуы бойынша болғандықтан, яғни отбасылық дәстүрді дамыту болғандықтан, ол қалай, неліктен алдын аламыз өзіне өзі қол жұмсаудың, сол себепті оны анықтау үшін біз мысалыға альфа визуализация техникасын қолдана отырып, балалық шақта бала қорқыныштан, қандай қорқыныш пайда болды, одан қалай арылады, жаман қасиеттерден арылудың жолдарын жаздыртасыздар. Сол кезде уже өзінің жеке
басындағы жаңағы проблемалары анықталады, нақты көрінеді. Тест беріп сен мынаған иә жоқ деп жаз деп айтпай, одан гөрі осы альфа визуализация техникасы арқылы балаға бере отырып, ата-анаға да бере отырып анықтап алып, қай жерде травма бар екенін, детский травма қай жерде, балалық психикалық жарақаттың қай жерде қалғанын анықтай отырып, өткен балалық шақ пен осы шаққа келіп отырып, қазіргі дәл қазіргі таңдағы, яғни сенімділікке ие бола отырып, одан кейін болашаққа қадам жасату арқылы мотивациясын көтере отырып, балаға қолдау көрсете аласыздар. Егер де бұны сіздерге істеуге уақыт болмаса, әрбір ата-ана осы альфа визуализация техникасын өз шаңырағында, жаңағы өзінің дастарханының басында өткізіп, балаларына қолдау ретінде алуға болады. Қолдана алады. Мінекей, осының барлығы түгел қарастырылады. Сұрақтарыңыз бар ма? Жаңа сіз айтып өткен девиантты мінез құлық деп жатырсыз ғой. Кей жағдайда девиантты мінез құлықты анықтауға қандай психотесттерді рекомендация бересіз? Ең бірінші, сіз детский психологиялық травмадан аласыз. Қай жерде қандай не бар екенін анықтап аласыз. Одан кейін ары қарай осы девиантты қылықты, мінез қылықты анықтау үшін бізде адамның мінез ерекшеліктерін анықтауға арналған, өткенде айттым, МЦВ-8, я Люшердің 8 түсті тесті бар. 8 түстік ана картамен алынады. Қызыл, жасыл, сары, көк, қоңыр, сері, сұр түс, қара араласқан. Осы 8 түсті картамен де бірден анықтауға болады. Ол жерде адам қандай, девиантты қылықты адам ба, әлде жасырын басқа да проблемалы или жақсы адам ба, оның барлығы түгел өзінің рет-ретімен несі шығады. Именно Люшердікін алып көріңізші, Люшердікі таза шығады. Сол арқылы анықтап аласыз. Одан кейін егер де ол девиантты қылықты болған болып тұрса, сомнительный болатын болса, мүмкін деген жағдайда болатын болса, сіз ары қарай опросник суицидального риска 29 сұрақтан тұратын сұрақ бар. Соны аласыз, одан кейін соны алып отырып, сіз ары қарай басқа да мамандарға жолдай аласыз. Кімге қандай жұмыс артуыңызға болады? Мысалға, ол жаңағы болуы мүмкін толық емес отбасылық танытуы мүмкін, ол жаңағы, ода бір психикалық ауытқу болып тұруы мүмкін, сіз енді оған бірден сен психопатсың деп айта алмайсыз, сол себепті сіз оны невропатолог және де басқа да мамандарға жолдай аласыз. Неге невропатолог? Невропатолог ол өзі МРТ тағы басқа да жұмыстарын жасайды, мидың толық жаңа несі қандай жұмыс атқарып жатқан физиологиялық деңгейін зерттей алады. Сол себепті соның барлығын атқарып келіп, ары қарай ол өзі тағы да мамандарға да жіберу мүмкін, даже психотерапевтке де направление беру мүмкін. Сіз сонда да өзіңіз ары қарай психотерапевтке де направление беріп, оның өз өзімен жұмыс жасатуыңыз керек. Сонымен қатар негізі мынау бізде не бар, транзактный анализ, ТА-дан өтуі керек, одан кейін жаңа гештальтерапиядан да өтсе де болады. Гештальтерапиядан өтсе, ол өзін өзі тоқтата алады деген ойдамын. Өйткені ол гештальтерапия адамның өзін жаңағы нақты бір проблемасына адам өзіне өзі жауап іздеу арқылы өзін өзі тәрбиелейді деп айтасам болады, тоқтата алады. Тоқтата алады. Ал енді девиантты қылықты отбасы деген ол жаңағы ажырасқан отбасылар, ішімдікке салынған отбасылар, наркоман отбасылар, жезөкшелікке салынған отбасылар болып келеді. Мінекей, және де тағы да басқалар кете береді. Шизофренияға шалдыққандар болады, кете береді ары қарай. Міне, негізі қоғамға қайшы әрекет жасайтын да отбасылар болады. Бұның барлығы атап айтқан кезде. Сұрақтарыңыз бар ма? Рахмет. Сұрақтарыңыз бар ма? Уақыт та таяп қалды. Сұрақ жоқ, бәрі түсінікті. Көп рахмет. Жақсы, рахмет. Жаңа айтып жатсыз ғой, сәлеметсіз бе? Ана психологтарға сағат берілсе деген. Даусыңызды шығарыңызшы, ести алмай отырмын. Сағат берілсе психологтарға. Енді ол жақтарын қарастырамыз негізінде жалпы, бірақ жұмыс міндетті түрде керек, жұмыс жасалу керек.
Тағы басқа сұрақтар бар ма? Сағат айлықтан басқа. Жоқ, барлығы сыныпты, рахмет. Сұрақтарыңыз жоқ па? Рахмет сіздерге де көп-көп. Оқып отырмын. Түсінікті болды ма сабақ? Бүгінгі сабақ сіздерге түсінікті болды ма? Түсінікті, түсінікті бәрі. Қаншалықты қанағаттана алдыңыздар? Жақсы, онда сұрақ жоқ болса аяқтайық. Алтын уақыттарыңызды алмайын. Сіздермен қоштасайын. Саулықтарыңыз тілеймін. Аман сау болыңыз.